Құрметті жерлестер, елімізде шілденің алғашқы жексенбі күні ұлттық домбыра күні болып белгіленген. Баршаңызды ұлы мұрамыздың ұлықтайтын домбыра күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ұлттық аспабымызды бүгінде дүние жүзінің сахнасында қазақ өнерін танытуға үлкен үлесі бар. Домбыраның қасиетті қазақ өмірінде алатын орны ерекше. Домбыра күні құтты болсын. О домбырам, сиқырлы үнмен мін тілдесен, көңілімнің табасын кілтіңдесен. Мұн шерімді қайдағы қозғамасан, кірпігімде шық болып іркелмесен. Халық күйін сау күрен, ертеде өнері елге тансық, өлеңіне қауым ғашық күйімен ессізге ес бітіріп, естінің делебесін қоздыратын атақты жан жігіт дейтін сау болған екен. Жан жігіттің бір күрен, бір қоңыр атты болған. Осы күреннің жүрісі, жорғасы, шабысы, сұлу тұлғасы жан жігіт салға жарасымды болғандықтан сау күрен деген екен. Атының жүрісін жан жігіт домбыраға салып, күй шығып шертеді екен. Бара-бара ол сау күрен деген халық күйіне айналыпты.